Бұл ғимарат қасиетті де қасіретті тарихи орын. 37 жылдар Сәкен ұсталған барша қазақ зиялылары топ-тобыменен тағдыры шешілген ғимарат. Исаев отырған, Мирзаян отырған саяси науқан тұсында біздің тай-талас, жан-талас кездерімізде осында талай қайшыласқан күрес жүрді. Әсіресе маған қуаныштысы қазір Темірбек Жүргеновтың атындағы өнер институтына айналғаннан бері қарата осы ұлы тұлғаның өнерімізді Мәскеуде тұңғыш рет танытқан, ашқан, ғажайып қызмет еткен өнер жолына, білім жолына қазақтың болашақ. Сол тұлғаның ескерткіші мына жерде кісінің көңілін босататындай жағдайда тұр. Ұрпақ, келешек ұрпақ осы бір түйінді тарихтың бір көп сыр шертетін мекенін қасиетті орынға айналдырса құба-құп болар еді ғой деген ойдамын. Көрген сайын, жанынан өткен сайын көңілім бұзылады. Тарихтың сол бір кермек дәмі қайтадан таңдайыма келгендей болды. Жалпы тарихпен өмір сүру деген адам баласының, адамзат тарихының бір өте бір керекті, адам үшін тым қажетті, қоғам үшін тіпті тиімді, тәрбие үшін ерекше құрал ғой. Міне жүрегімдегі менің толқып тұрған сөздерім мынау ғимараттың қасынан өткенде осындай болып тұр.